Елордада Астана Пиано Пэшн атты 5-ші жас пианистер байқауының ашылу салтанаты өтті. Классикалық музыка әлеміндегі маңызды оқиға фортепиано өнерінің жаңа жұлдыздарын жағып, дарынды жас музыканттарға қолдау көрсетеді. Дәстүр бойынша сайысқа 18 жасқа дейінгі орындаушылар қатысады. Қатысушы елдердің географиясы жыл сайын кеңейіп келеді. Байқаудың 5 жылдық тарихында 50 елден 600-ден астам өтініш келіп түсіпті. В этом году к нашему конкурсу. Биыл Астана Пиано Пэшнға жаңа елдер қосылды. Солардың қатарында Коста-Рика және Әзірбайжан. Жалпы 20 ел өтініш жіберді. Биыл Қытайдан көп талантты балалар қатысуға тілек білдірді. Осы жылы қазылар алқасының құрамы кеңейді. Әдетте 7 адам болса, биыл 8 адам төрешілік етеді. Талантты пианист Әмір Тебенихинді арнайы шақырттық. Байқаудың ашылу рәсімінде өткен жылдардың лауреаттары Санжар Али Копаев, Шио Окио және Александр Ключко сөз сөйледі. Сол кеште қазылар алқасының төрағасы, әйгілі пианист Денис Мацуев те Астана опера театрының үлкен залының сахнасына шықты. Ол өзінің сүйікті композиторларының бірі Франц Листтің туындысын орындады. 18 мамыр күні болатын Астана Пиано Пэшн байқауының жабылу салтанатында да маэстро өнер көрсетеді. Астана Пиано Пэшн көптеген жас музыканттарға, соның ішінде Қазақстанның дарындарына да жол ашты. Санжар Али Копаев сияқты өткен жылдардың лауреаттары әлем бойынша өз тыңдармандарын тауып, үлкен қолдауға ие болды. Санжар Али Копаев Қазақстанның визиткасы, дәл осы сайыстан кейін оның бағы жанып, шетелдерге танымал болды. Денис Леонидович Санжар Алиді байқап, жас пианистің өсуіне себепкер болды десек болады. 2013 жылдан бастап ол Санжар Али Копаевты өз қамқорлығына алып түрлі фестивальдар мен іс-шараларға қатыстырды. Новые имена атты лагерге барды, сонымен қоса Денис Мацуевтың Grand Piano Competition байқауына қатысқан болатын. Бұның барлығы Санжар Алидің өз-өзіне деген сенімділігін арттырды. Сергей мен Элина үлкен тәжірибесі бар бишілер, түрлі байқаулар мен жарыстардың жеңімпаздары. 3-ші паралимпиада ойындарының арба мен билеу номинациясының жұмысы осы жұптың суретші атты номермен ашылды. Биге деген қызығушылығым әріптесінің арқасында пайда болды десек дұрыс. Сондықтан осынша уақыт бой билеп жүрмін. Бұл маған өмірге деген шабыт береді. Сонымен қоса музыканы естігенде немесе өнер көрсетіп болған соң керемет, күшті дегенді естісем қанатым қатайып, өзімді бақытты сезінемін. Бұл өмірімнің ұмытылмас сәттері. Билегенде өзімнің жүре алмайтынымды мүлде ұмытамын. Сергей мен Элина өз шығармашылығымен көрермендерді 3 жыл бойы қуантып келеді. Арба мен билеу секциясында Қазақстанның 10 өңірінен келген қатысушылар бақсын асады. Жыл сайынғы бұл іс-шара жас дарындарға тәжірибе алмасуға арналған керемет алаң. Балалар сахнада бірге билеп, бірге қуанып, музыканың ырғағына сай бірге қимылдайды. Сол сәтте араларында мүмкіндіктері шектеулі балақайлар бар екеніне сену қиын. Біздің сайыста ешқандай шектеулер жоқ. Қатысушылардың шығармашылығы ашылықтарына кедергі келдіргіміз келмейді. Себебі біздің мақсатымыз балаларға алға ұмтылуға күш жігер беру. Сайысқа 14 пен 18 жас аралығындағы қатысушылар қатысты. Шараның басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі дарынды балаларды қолдау болып табылады. Ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасы Тұңғыш Президенті Елбасы қоры және Дельфий ойындары комитеті. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 18 мамыр күні Қорқыт дәстүрлі музыка тобы маусымды Қарагөз концертімен жабатын болады. 18 мамыр күні Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрында опера арнау гала-концерті өтеді. 18 мамыр күні Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында үйлену спектаклі көрсетіледі.